Яңа күпер буенча беренче булып зур йөк машиналары үтә. Аларны игътибар белән төзүчеләр күзәтә. 2 ел дәвам иткән төзелеш тамам. Бу вакыйганы һәммәсе зарыгып көткән. Достойно выглядит. Яңа күпер ышанычлы күренә. Ниһаять, бөкләрдән арынашакбыз. Ждем дальнейшего завершения всего объекта. Зия елгасы аша салынган күпер 2019 елның августында төзелә башлады. Ул имин һәм сыйфатлы юллар ил күләм проекты буенча сафка бастырыла. Күперне төзү 4 миллиард сумга төшкән. 2 ел ишендә без Хайгелен түбірін түзідік, подходларын түзідік. Қайдыр 392 метрлық көпір болды бұ, хәм 7 километрлық подходлар. Тоған біз мұнда освещение қойдық, барьерное ограждение. Көпір ең заманша материаллардан түзілген 403-100-ге яқын мақсус техника жәріп етілі. Сул яқтағы ескі көпір есе 1996 елда түзілген бола, оның ұзынлығы да 400 метрға яқын. Бүгіннен әлгі көпірні яптылар, хәмінді оны түзіклендірігі де кіршешеклер. Состояние моста уже аварийное. Ескі көпір қазір авария халінде оның конструкцияларын ауыштырға, яки нығытырға керек, бик жауаплы іш. Достаточно много очень тонких работ и ответственных. Барлық ішлер түгелленгеннен соң Зия елғасы аша 4 паласалы көпір болашақ. Ол республика үшін айрыша мүхим санала, чөнки бирден күніне 20 мыңға яқын машина уза. 4 паласалы көпірне 2023 елда қолданышқа тапсырырға жиыналар. Юғарыслан районынан Илгиз Шәкуров, Олег Мыльников, Яңа ғасыр каналы.